Жансаядан әсерлі әңгіме. Балалық шақ. Шынайы оқиғалар желісінен алынған. Сәуле қыз 6 жасар. Ол өте жұпыны, кедей отбасында өсіп келе жатты. Анасының денсаулығы жоқ. Барлық ауруды бойына сіңіріп алғандай. Алты ағасы болса, әркім өз бетімен. Қай жерде ақша бар, қалай табыс табуға болады деп іздену үстінде. Бірақ өте тәрбиелі, сыпайы, ақкөңіл жандар еді. Оларға ешкім бағдар бермеді. Мынаны жасасаң, мынандай табыс табар едің, мынаны жасасаң, мынандай жасауға болады деген сияқты жолын көрсетіп бағыт беретін ешкім болмады. Әкелері болса, әркімнің үйінде мал сойып, қасапшы болып табыс табатын. Сәуле қыз жоқшылықтың дәмін татып өсіп келе жатты. Ол елдің бәріне солай шығар деп ойлайтын. Күндердің күнінде Сәуле мектепке баратын жасқа келді. Сәуленің отбасы сондай жұпыны болғандықтан Сәулеге жаңа киімдер әперіп, киімін жуып беретін ешкім болмады. Анасы қызға қарамақ түгілме, өзіне де қарай алмайтын. Себебі мүлдем денсаулығы болмады. Сәуле қыздың алғырлығы, сабақты қабылдауы, үлгерімі, білімі, санасы өте жоғары деңгейде еді. Апайының түсіндірген сабақтарын ұғып, өз бетімен сабағын оқып, білімді болды, алға ұмтылды. Мектептегі түрлі іс-шараларға қатысып, өзін көрсетіп, түрлі орындар алатын. Бірақ оны әрі қарай қолдап әкететін, жол көрсететін ешкім жоқ еді. Сәуленің алғырлығына, төзімділігіне үлкендер таң-тамаша болатын және аяушылықпен де қарайтын. Сәуле үздік болғандықтан мектеп грамотасына беретін 25 теңгені таппай жылап талатын. Себебі ақша сұрайтын ешкім жоқ еді. Ол қыз анасының ауырғанын қарап, үйдегі жоқшылықты қарап, сыныптастарына қарап, неге мен де бұлай, бұл жағдай қашан өзгереді деп қатты жылайтын. Бірақ Сәуленің басынан сипап, бәрі өзгереді, еш алаңдамашы дейтін ешкім жоқ еді. Сәуле өзінің қайсарлығымен, өзінің адалдығымен, жақсы пейілімен өсіп келе жатты. Және оған көршілері, туыстары тілеулеседі. Сенде бәрі жақсы болады, Сәуле. Анаң аман болсын, бауырларың аман болсын, өзің аман бол деп жақсы баталарын беретін. Бір күні Сәуленің ағасы үйленемін деп шешті. Ол келінді түсіретін Сәуленің отбасы дайын емес еді. Дастархан жасап, келінге беташар жасайтын тіпті мүмкіндік жоқ еді. Сәуленің ағасы бір туыстарының үйіне келінді түсірді. Сәуле мәз, біздің үйге келін келіп жатыр. Өміріміз өзгеретін шығар деген бала үміт болды да. Бірақ ол келін түскенін естіген хабар сол күйі жай ғана хабар болып қалды. Себебі түскен келінді Сәуле көрген жоқ еді. Аты бар, заты жоқ еді. Күндер өтіп жатты. Бір күні Сәуленің әкесі науқастанды. Сәуле әкесін өте қатты жақсы көретін. Мойнына асылып, еркелеп өсіп келе жатқан. Сәуле әкесін қимады. Әкесі қайтыс болды. Әкесін қимай жылады. Енді қалай болады, өміріміз не болады деген сан сұрақтары болды. Үйге қонақтар үздік көңіл айтып келіп жатты. Сәуленің туысқандары өмірі жөндеу көрмеген Сәуленің үйін ағартып, жөндеу жұмыстарын жүргізді. Өмірі терезелеріне перде ілінбеген, перделіне бастады. Сәуле іштей, үйімізді осылай әдемілеуге болады екен ғой деп, бала көңілі мәз болды. Тоя тәтті тамақ жемеген Сәуле дастарханға қарап та риза болды. Осылай да тамақ жеуге болады екен деген баланың көңілі бар еді. Осылай Сәуленің жоқшылық тартқан, қатал тағдыр көрген, ауру шеше бағып жатқан өмірі жалғаса берді.
Қатыгез аға, бұны ашып айтайын. Сәуленің 5-ші ағасы өте қатыгез еді. Әсіресе Сәулеге келгенде. Себебі Сәуле анасының қасында болғандықтан, және үйдегі жауапкершіліктің бәрі Сәуледе болғандықтан, бәріне Сәуле жауап береді деп ойлайтындай. Бірдеңе дұрыс емес болып қалса, Сәулені ұрсатын. Сәуле сәл бірдеңеден қателессе, бала емес пе, қателесетін. Сәулені ұрсып, тіпті ұрып та жіберетін. Бірақ Сәуле ағасын жек көрген емес. Қатыгез, жаман деп те ойлаған жоқ. Бойында тек қана ағасына деген қорқыныш, үрей ғана болды. Бір тамшы жек көріну сезімі болған емес. Ағасының қатыгез болу себебі өмірлерін өзгерткісі келетін. Бәрін жақсартсақ қой, ел қатарлы өмір сүрсек қой деген ниет еді. Бірақ қолынан ештеңе келер емес. Соған ашуланатын. Оған қатыгез мінезі қосылып кететін. Сәуле осы ағасы үйден қонаққа кетсе қуанатын. Ағам жоқ, бүгін еркін ойнаймын, еркін жүгіремін дейтін. Ал ағасы үйде болса, бойын үрей басып, тіпті уақыт өтпей кететіндей. Кітаптан бас алдырмай сабақ оқытатын. Бірақ Сәуле онсыз да білімді еді, онсыз да қабілетті еді. Сабағын жақсы оқитын. Ер адам емес пе, бұны түсінбейтін. Өтте қатыгез болды Сәулеге. Күндері өтіп жатты. Сәуле тәтті тамақ жегісі келсе, жақсы өмірдің есін сезгісі келсе, туыстарының үйіне қонаққа баратын. Анасын тастап, қонуға нағашыларының үйіне кететін. Бір өкініштісі, ол нағашылары да Сәулені бала ғой деп көтермелемейтін. Керісінше сол үйдің барлық жұмысын мойнын артып қоятын. Бала Сәуле біреудің үйіне барған кезде қызметші болатын. Тәтті тамақ жеймін, қыдырамын деген ниеті қызметшілікке айналатын. Сол үйдің барлық жұмысын атқарып, барып келі, шауып келі болып, шаршап шалдығып үйіне келетін. Тіршілік жасаумен ғана бітсе ғой шіркін. Сәуле ұрыста естейтін. Өзінің қатыгез ағасының ұрысын естігеннен бөлек, ағайын туыстардың айқайын да, ұрысын да, зекуін де естіп өсті. Сәуле бірақ бұны дәл осылай болуы керек шығар деп қабылдайтын. Өзіне ұрысқандарды аса қатты елей бермейтін Сәуле. Бірақ өзінің ауру шешесін менсінбегендерді, ұрысқандарды, зекігендерді жек көретін. Неге менің анама бұлай жасайды дейтін. Сәуле қыз кішкентай болса да, сол үйдің, шаңырағының, кірін жуу, тамағын жасау, ағалары мен анасының көңілін табу Сәуленің мойнында еді. Шіркін, Сәуленің тағдыры осылай жалғасып жатты.